Өңірде мемлекеттік тілді үйренемдеушілердің қатары көбейіп келеді. Қазақ тілін меңгергісі келетін азаматтар үшін барлық жағдай жасалып отыр. Мәселен, бүгінде Zoom платформасы арқылы 240 адам тегін курстарға қатысып, білім алып жатыр. Оқыту әдісі туралы келесі бейнематериалда. Ақпан айынан бастап облыста қазақ тілін үйренемдеушілерге арнайы тегін курстар ашылған. Бұйыл аталмыш сабаққа қатысушылар ана тілі орталығының әдісі бойынша тілді меңгеріп жатыр. Менің атым Марго Калаян. Мен музыка колледжде жұмыс істеймін. Қазақ тілінен үйрену жатырмын. Сабақтар өте ұнайды. Курстың басты мақсаты қазақ тілін жетік меңгергісі келетін азаматтарға көмектесіп, бағыт-бағдар беріп тілді үйрету. Мамандардың сөзінше бұл бір күндік жұмыс емес. Әрбір сабаққа белсенді қатысып қана қоймай, тіл үйренуге ынтаным болғаны да жөн. Тілді бір ғана бір-екі айдың ішінде меңгеріп алу деген мүмкін емес. Ол күнделікті практика болу керек, күнделікті ауызекі сөйлеу болсын, яғни жинақталған білімдердің барлығын жетілдіріп, оны қолдана білу керек. Тегін қазақ тілі курстары еліміздегі тіл саясатын іске асырудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Мөлдір Бультекова, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.